НТКда жаңа жоба. Баян Мақсат қызы, Айгерім Қалмұрат, Дәулет Исраил ойнайтын шаңғажық сериалы күтпеген досын сыйларға толы. Тіпті басты рөлдегі актердің кім екендігі әлі күнге дейін жасырын. Режиссерлар мұндай шешімге неліктен келді екен, маған да қызық. Әуелі әңгімені Баян Мақсат қызынан бастасақ. Продюсер картина да өзін сомдайды. Продакшн башшысы жаңа жұлдыздарды жағады. Тек медиа тұлға жаса оңай емес, түрлі интриганың шырмауына байланып, одан шығар жол іздейді. Осы сериалға түсу үшін продюсер біраз тер төккен екен. Неліктен ұзақ уақыт келісім бермей жүрдіңіз? Действительно, мы очень долго вели переговоры. Шынында келсөз ұзақ жүрді. Айгерім менің қызым. Бірнеше жыл бұрын қазақ аруына қатысты. Бұл оның продюсерлік дебюті. Сондықтан оны қолдағым келді. Менен басқа Баян Мақсат қызы жоқ. Бұл рөл маған арналып жазылды. Келісуге тура келді. Айгерім Қалмұратова шыңғашық сериалының продюсері, әрі басты кейіпкері. Айтпақшы, бұл жоба Айгерімнің продюсер ретіндегі алғашқы дебюті. Бұл жобаның түсірілім жұмыстары туралы қазір өзінен толық сұрап білетін боламыз. Сериал не туралы жалпы? Сериал шоу-бизнес туралы. Бізде Баян Мақсат қызы дәл өзін ойнайды продюсер ретінде. Сосын өзінің танымалы Икигай лақапатымен әншісі болады. Шын мәнінде аты Талант. Өзіңіздің рөліңіз Бегімай, иә? Бегімай екеуміздің ұқсастығымыз, кішкене мінезімізде қаталдығымыз бар. Ішіндегіні істегің келіп тұрған нәрсені мен істемей қоймаймын. Ал егер ұнамай ма, мен мүлдем оған жол алмаймын. Шын ғашық немесе шын ғашық. Шоу-бизнестің шындығын көрсететін телехикаяда дебютанттар көп. Мәселен, талай туындыда төбе көрсеткен актер Аян Өтепберген тұңғыш рет кадр сыртында режиссерлік орын таққа жайғасқан. Ал блогер Дәулет Исраил болса, алғашқы рөлін бас кейіпкерді сомдаудан бастады. Рахмет болғанға, дебют болғанға, что бақыт болғанға. Сіздің рөліңіз осындай ма? Біздің Армашка Баян ханымның оңғолы менеджері болып ролі сомдайтын болады. Да, мен андай өмірімде өзімді өнеймін. Маған негізі Дәулет жайында сұрақ көп болды. Неге Дәулет? Ол бұрын сонда түспеген ғой. Өте харизмасы маған ұнайды. Иә, сосын ешқандай рөлге сіңудің қажеті жоқ Дәулетке. Ол өзін ойнайды. Өмірді бағалайық, шыңғашық болайық. Қазір барлық түсірілім тобы жасырып жүрген жұмбақ кейіпкермен тілдесетін боламыз. Сіздің кейіпкеріңіз жасырын болады дегенде сіздің эмоцияңыз қандай болды? Мен үшін өте қызықты бір тәжірибе болды, өйткені менде бұл уақытқа дейін осындай жауап болған жоқ. Қазір кезге дейін кейбір кезде осылай маскамен жүреміз, чтобы басқа адамдар білмес үшін. Кейіпкеріңізді жасырын ұстау қаншалықты қиын? Негізі өте қиын. Жанында жүрген адамдар есіме салып тұрады осылай-досылай. Сен әзірге жоба шықпағанға дейін келбетін көрсетпеуің керек деген сияқты. Сондықтан да өзіме қиын болып жүр. Сен сияқты миссыздардың кесірінен енді менің компаниям да жоқ. Ақша да жоқ. Тапқан екесін басынатын адам. Шытырманға толы лирикалық мелодраманың соңы қалай аяқталар екен? Бегімайдың тағдыры қандай болмақ? Жауабын 30-шы қаңтардан бастап жұмыс күндері сағат 19:00-де біле аласыздар. Маскиесем сен үшін талаумен төледім бе?